Ақтауда мүгедек балаларға арналған шағын орталықта достық бөлмесі ашылды. Онда кемтар балаларды сауықтыру үшін жан-жақты көмек көрсетіледі. Қазір мұнда 64 бала тәрбиеленуде. Туа бітті дерті бар балғындарға күнделікті психологиялық дәрістер өтіп, массаж жасалады. Әсіресе сал ауруына шалдыққан балалардың сөйлеу қабілетін жақсарту үшін ауыз қуысын уқалау әдісі жүргізіледі. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндер массажды ауырсынбау үшін түрлі қызықты әдіс-тәсілдер және музыкалық терапия да қолданылады. Болашақта орталық аумағын кеңейту жоспарда бар. Менің балама өте ұнайды. Күнде таңертең біз 9-дан 11-ге дейін осында әкелеміз. Бір күнде қалдырмай. Маған ішінде ұнайтыны логобет маманы, психолог маманы, сосын музотерапиясы бар. Басқа мысалға частный, қазір мұндай орталықтар частный ашылған ғой, онда барғанда каждый сабағы мысалға қымбат түседі, а мына орталық өте балдарға жақсы ашылған орталық. Логопед пенен массажистың бөлмесін жабдықтадық. Толықтай жағы психологтың сенторный кабинет дейді ғой, толықтай жабдықтаймыз деп отырмыз. Сосын жағы достық бөлмесіне де жабдықтар келеді. Сосын тағы да күрделі жағы тіл маманына жабдықтар келеді.